Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Ел бойынша карантин мерзімі ұзартылды. Шектеу шаралары 2 тамызға дейін жалғасады. Өңірге халыққа қажетті дәрі-дәрмектің алды жеткізілді, бірақ препараттар белгісіз себептермен дәріханаларға таратылмапты. Өмір сыйлаңыз. Жетісулық кәсіпкер Дәурен Тәліпов жетісулықтарды жасанды тыныс алу аппараттарын сатып алуға қаржы қосуға үндеп жатыр. Қырқына шыдадық, біріне шыдалық. Қатаң карантин шаралары 2 тамызға дейін ұзартылды. Бұл туралы бүгін үкімет басшысы Асқар Мамин мәлімдеді. Барша қазақстандықтарды карантин талаптарын қатаң сақтауға шақырды. Вирустың таралуы жоғары, жағдай күрделі. Денсаулық сақтау министрлігі ұсынысы бойынша эпидемиологиялық ахуалды тұрақтандыру үшін шектеу шараларын тағы 2 аптаға созамыз, деді премьер-министр. Мүдделі мемлекеттік органдар мен әкімдіктерге тиісті тапсырмалар берді. Үкіметтен жеткен өзге де үлкен жаңалықтар. Ұлттық банк биыл инфляция деңгейін 8-8,5% шегінде ұстап тұрмақ. Бұл үшін қолда бар мүмкіндіктерді пайдаланамыз, деп сендірді Ұлттық банк төрағасы Ерболат Досаев. Ал денсаулық сақтау министрі Алексей Цой республика аймақтарына ыстық түсіретін және антибактериалды препараттардың айлық қоры жөнелтілді, деп есеп берді. Ақпарынша, аймақтарға жалпы құны 2 миллиард теңгелік, халықтың сұранысы жоғары, 21 түрлі дәрі-дәрмек жіберіліпті. Тағы бір жаңалы 42,500 теңге әлеуметтік төлемін тағайындау жұмыстары 20 шілдеде басталады. Ол туралы Қазақстан республикасының еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетов айтты. Жоспарымызға сәйкес, алдағы жұма күні порталдар өтініштерді қабылдауға дайын болады. Сондықтан жұмаға дейін электронды үкіметке және басқа да жерлерге өтініш беріп, әуре болмаңыздар, деді Біржан Нұрымбетов. Әлеуметтік төлем осыған дейінгі төтенше жағдай кезіндегі қағидаттарға сәйкес төленеді. Үкімет жиынында президент тапсырмаларын жан-жақты пысықтаған Асқар Мамин тиісті тұлғалардан әр істі үлкен жауапкершілікпен, жанашырлықпен атқаруды талап етті. Денсаулық сақтау министрлігі, әкімдіктер мен мүдделі мемлекеттік органдар карантин одан әрі сақтау үшін барлық шараларды іске асырсын. Дәрі-дәрмектің қажетті қоры бар, әрі үнемі толықтырылып отырады. Оларды дәріхана желілері мен стационарларға нақты бөлу бойынша барлық шараларды қамтамасыз ету қажет. Атырау және Маңғыстау облыстарында вирусты жұқтырғандар санының артуына байланысты жағдайды тұрақтыру үшін осы өңірлерге мамандар жіберілді. Жаңа оқу жылының 1-90-ы қашықтықтан оқытылады. Демек, 1-қыркүйектен бастап 1-11 сынып оқушылары онлайн оқиды. Себебі оқушы мен мұғалімнің денсаулығы 1-ші орында. Министрлік онлайн оқуға барлық жағдайды жасаймыз, деп отыр. Ал шағын жинақты ауылдық мектептерде оқуды дәстүрлі түрде жалғастыра береді. Онлайн оқу тек мектепке емес, колледж бен жоғарғы оқу орындарына да қатысты. Магистратураға түсу емтиханы тамыз айында өтеді, ал түлектердің жоғарғы оқу орындарына құжат тапсыруы 13 мен 25 шілде аралығында онлайн жүзеге асады. Студент үйінде отырып білім алады, бірақ бұл ақылы түрде оқитындардың оқу ақысы азаяды деген сөз емес. Жоғарғы оқу орындарына академиялық және қаржылық дербестікті бердік. Бұл өте маңызды. Сондықтан бұл өздерінің жаңағы бағасын қою мәселесі, өздерінің қызметтерін көрсету мәселесі, бұл азаматтармен жеке сұрақтар. Сондықтан бұл мәселелерді шешетін әр университет, әр институт, әр академия өздері шешеді. Ол бір. Екіншіден, жаңағы қашықтан оқытқанда бізде осындай бір ой бар ғой. Қашықтан оқытқанда ол арзандау болу керек, өйткені аз жаңағындай шығындар кетеді деп. Бірақ негізі бүгінгі күні бұл олай емес. Неге? Өйткені мысалы сол болатын, мысалы 5 корпус болса, сол 5 корпусты жауып жатқан жоқ. Өйткені ертең бе жаңағы
үш айдан кейін ба, әйтеуір бұл індет біткеннен кейін олар сол корпусқа қайтып барады. Министрліктің мәліметінше, бірінші, екінші 90-дағы оқу материалдары дайын интернет платформаға салынып қойыпты. Енді қашықтықтан сабақ беретін мұғалімдерді арнайы біліктілік арттыру курстарынан өткізбек. Олар IT технологиясы, интернет платформасы, интернет жүйесімен жұмыс істей білуі керек. Үкіметтің кеңейтілген отырысында президент Қасым-Жомарт Тоқаев министрліктің онлайн оқытуды ұйымдастыруына күмән келтіріп, республика мектептеріндегі 60% компьютердің жұмыс істемейтінін айтып еді. Бұл проблема әрине де бір жылдың ішінде қалыптасқан проблема емес. Бұл көптен келе жатқан қордаланған проблеманың бірі. Жалпы компьютерлер сатып алып, осы компьютерлерді жаңарту бойынша жұмыс қарқынды түрде жүріп жатыр. Жалпы қазірдің өзінде 36 мың жаңа компьютер сатып алынды. Онлайн оқу кезінде оқушыларға оқу формасы міндеттелмейді. Дәстүрлі оқуға көшкеннен кейінде биыл ата-анадан балаға жаңа форма алып беру талап етілмейді. Қашықтықта оқуға қарамастан оқушылардың барлығы оқулықпен қамтылады, дейді министрлік. Онлайн оқу кезінде білім мекемелері мұғалімдерді өз еркінен тыс ақысыз еңбек демалысына шығуға мәжбүрлей алмайды. Бұл әрине де заңсыз. Тиісті құзыретті органдар бар. Бұл құзыретті органдарға жүгіну керек. Еңбек инспекциясы бар, және білім және ғылым министрлігінің жаңағы департаменттері бар. Егер бұндай мәселелер анықталатын болса, онда өте қатаң шаралар қабылдайтын боламыз. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұр Сұлтан. Жаман айтпай жақсы жоқ. Елдегі эпидемиологиялық жағдай жақсармай тұр. Соңғы тәулікте індет құрығына тағы 1856 адам түсті. Бұл көрсеткіштер өткен тәуліктен ықталды. Әсіресе үш ірі мегаполисте инфекция жұқтыру қарқыны жоғары. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққандар саны 62 мыңға жуық. Оның 36 мыңға жуығы дертті жеңіп шықса, 375-і көз жұмған. Жауапкершілік ортақ. Дәрі-дәрмек медициналық жабдықтарға тапшылық туындамауы қажет. Бұл туралы бүгін аудан қалалармен өткен арнайы комиссия отырысында айтылды. Облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов эпидахуалға байланысты жауаптылар мен аймақ әкімдеріне бірқатар тапсырма берді. Соңғы тәулікте облыста COVID-19 вирусын 79 адам жұқтырған, оның 50-і симптомсыз. Жығылғанға жұдырық деген, пневмонияға шалдыққандар саны да артып келеді. Медициналық жабдықтар жетіспеушілігі бар. Сол себепті облыс әкімі тек жасанды тыныс алу аппараттарын сатып алу үшін резервтен 600 миллион теңгеден аса қаражат қарастырды. 17 инфекционных стационаров на 500 500 орынды 17 стационар мен 3250 орынды 33 провизорлық стационар жұмыс істеп тұр. Провизорлық стационарлар 80% бос емес, орын жоқ. Бюджеттен бөлінген қаражат есебінен жақында 50 жасанды тыныс алу аппараттары сатып алынады. Аудан-ауданға бөлініп беріледі. Одан бөлек жергілікті бюджет қаражатына тағы 100 ИВЛ сатып алу жоспарланған. Облыста медицина мамандары тапшы. Проблеманы шешу үшін медициналық жоғарғы оқу орнын бітірген 288 жас маманмен келіссөздер жүріп жатыр. Батыржан Байжұманов аудан қала әкімдеріне тез арада олармен хабарласып, жұмысқа қабылдау керектігін ескертті. Мұнан бөлек Амандық Баталовтың ықпалымен аймақтағы дәрі-дәрмек тапшылығы да жақын арада өз шешімін таппақ. Қазір дәрі қоры 2-3 күнге жетеді. Жақын арада 1 айға жетерліктей қоры жасалады. Облыс әкімі оған 500 миллион теңге бөлуге шешім шығарды. Именно на приобретение лекарственных средств. Облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес бүгін өңірімізге 500 миллион теңге қаражат бөлінді. Бұл ақшаға науқастардың дәрі-дәрмегі алынады. Біз өңірімізді қажетті дәрілермен қамтамасыз етуіміз керек. Әр аудан басшылары осы мәселені басты назарға алыңыздар. Науқастарды емдеу үшін қосымша медициналық аппараттар алуымыз керек. Бұл жұмысқа кәсіпкерлер мен меценаттарды тартыңыздар. Облыс әкімі COVID-19 вирусымен пневмониямен күресті күшейтуге пәрмен берді. Барлық мүмкіндіктерді пайдаланып, барлық тетіктерді іске қосқызып жатыр. Батыржан Байжұманов осыған байланысты аудан қала басшыларымен жиын өткізіп, маңызды мәселелерді пысықтады. Індетпен күресте ұсақ-түйек болмайтынын ескертті. Рахат Рахымжанов, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы.
Айыппұлынан ұяты ауырақ. Алматы облысында соңғы үш күнде дәрі-дәрмек бағасын негізсіз өсірген 6 тұлға анықталды. Олар қарапайым халық табанынан таусылып, таппай жүрген емдік препараттарды тығып, аса қымбат бағаға саудалап келіпті. Келеңсіз жағдайлар алып мегаполис Алматы маңында тіркелген. Алып сатарлықпен айналысқандарға әкімшілік хаттама толтырылып, айыппұл салынды. Атап өтерлігі аймақта арнайы рейдтер жиіледі. Бүгін облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжымановта қаладағы нақты ахуалды саралады. Медсервис плюс жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің дәріханалық қоймасы тұсауа бір топ дәрі-дәрмек қоры жеткізілді. Дәл қазіргі жағдайға халық сұранысы зор: аспирин, парастамол, сумамет, тағы басқалары. Тауар алдымен ауруханалар мен емханаларға үлестіріледі. Аса мұқтар санаттағылар кезексіз ала алады. По поручению акима области. Кеже облыс әкімінің тапсырмасымен жергілікті бюджеттен қосымша 500 миллион теңге бөлінді. Бұл аудан қалалардағы дәрі қажеттіліктерін толықтай қамтамасыз етуге бағытталып отыр. Міне бүгін дәрілердің алғашқы легі келді. Бұдан бөлек жақын күндері қауіпті ошақта жүрген азаматтар мен қызметкерлерге вирусқа қарсы дәрі-дәрмек сатып алынады. Қоймадағы қор Талдықорған мен алыс жақын аудандардағы 130 дәріхананы қамтымақ. Медициналық препараттар әр жұма сайын үздіксіз түсіп отырады. Тиісінше бағасы да шекті нормада. Мәселен, бүгіннен бастап медициналық бетперде бағасы 85 теңге, бұған дейін 115 теңгеден саудаланып келді. Бағасын бізде бұйрық бар ғой, предельницына шектеулі бағайы. Сол министрдің приказы бар, сондықтан сол дан асу деген ол заң бұзушылық. Бізден алған дәріні, олардың да не жаңағы шектеулі бағасы бар. Содан олар асылмайды. Өңірде дәрі тапшылығы біртіндеп шешіліп келеді. Келер апта қоймаларға тағы қорғаныш құралдары мен қажетті медициналық жабдықтар жеткізілмек. Ал бұдан бөлек өңірге Біріккен Араб Әмірлігі, Түркия, Қытай елдері гуманитарлық көмектерін тікелей жөнелтіп отыр. 800-ге жуық бір реттік арнайы костюм, 15 мың дана қолғап, санитайзер, термометрлер қойма сөрелерінде. Медициналық тауарлардың жолай қолды болып кетпей тиісті мекемелерге жеткізілуін облыстық мониторинг тобы қадағалайды. Дәрі-дәрмек бәрі келді. Оны біз әрқашаннан осы мониторинг группа мен бірге мониторинг етеміз, тексеріп отырамыз. Бағасы қымбат сатып атқан нәрсе белгілі болса бізге, біз оларға әкімшілік шара қолданамыз. Үш аудан оңтүстік өңірінде және Талдықорған қаласында біз 11 шілден бастап тексеріп жүргізіп отырамыз. Камшат Мұхамеджан, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Алматы облысында тағы бір ПТР зертханасы ашылды. Нысан ішіндегі заманауи жабдықтар коронавирус инфекциясын 10 сағат ішінде анықтауға мүмкіндік береді. Жаңа зертхана әмбебап, қазіргі жағдайда COVID-19 инфекциясын анықтай аларлық мүмкіндігі бар. Бастапқы кезеңдерде мұнда күніне 700-ге дейін сынама өткізіледі, дейді орталық басшылығы. Жалпы медициналық зертхана коронавирустан басқа жыныс инфекцияларын, гепатит және тағы басқа вирустарды анықтай алады. Мамандардың айтуынша, техника тәж вирусымен күресте құнды құрал. Айта кетейік, бұл облыс бойынша номері 7-ші орталықтандырылған лаборатория. Осындай зертхананың 5-еуі Алматы қаласы маңындағы аудандарда, 2-еуі облыс орталығында. Выполняем анализы. Как на платной, так и на бесплатной основе. Жасалатын сараптамалар тегін және ақылы түрде жүргізіледі. Бізбен көптеген медицина мекемелері жұмыс істеп жатыр. Бізге олар көбіне кепілдендірілген науқастарды жібереді. Ақылы түрде тест тапсыру үшін адамдар КДЛ Олимп сайтына тіркелуі керек. Сонда электронды өтініш жолдайды. Одан кейін біздің операторымыз тұрғынмен байланысып, ыңғайлы уақытты белгілейді. Өмір сыйлаңыз. Жетісулық кәсіпкер Дәурен Тәліпов пневмониямен шалдыққандар үшін қажетті қат оттегі аппараттарын алу үшін тұрғындардан қолдау сұрайды. Аймақ белсендісі әлеуметтік желідегі парақшаларда жасанды тыныс алу құралдарын сатып алуға қаражат жинап жатқандығын жариялады. Игі іске мұрындық болмақ, ол коронавирустан емделіп жатқан адамдарға бұл аппарат өмір сыйлау мен
тең екенін айтады. Қазіргі таңда өңірдегі ахуал күрделеніп тұр. Емханаларда күн сайын науқастар көбейіп, медициналық құрылғыларға тапшылық байқалып отыр, дейді аймақ волонтері. Сондай-ақ ол емханаларға санаулы болса да оттегі концентраторларын сатып алуға елді жұмылдырмақ. Қайырлы істі қолдағысы келетіндер мына есепшоттарға қаржы құйса болады. Мен өзім бір апта ауруханада жатып шықтым. Енді ауруханада жатқан кезде күнде енді ауырып жатқан, қиналып жатқан адамдарды көрдік. Күнде адамдар қайтыс болып өліп жатқанды естіп жатырмыз. Осының бәрін көріп енді осында шешімге келдік. Бұл концентраторларды біз енді Түркия немесе Қытай елінен аламыз деп отырмыз. Қазіргі кезде сөйлесіп жатырмыз. 5-6 концентраторға жететін ақша жиналған сайын біз оны заказ беріп, Осталорын қаласына алдырайын деп жатырмыз. Осталорын қаласының жақын жерде, жақын ауданында тұрған ауруханаларға бөліп береміз деген ойдамыз. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Облыстық Қызылай қоғамы бірлестігі өңірлік сеске ПЦР талтамаларын алуға арналған арнайы 7000 зон жеткізді. Қажетті медициналық жабдықтар Германиядан әкелінген. Мамандар бұл партияны Coca-Cola компаниясының демеушілігінің арқасында сатып алғанын айтады. Енді келер аптада тағы 7000 бірлік реагент сатып алынып, сала мамандарына тапсырылмақ. Қызылай қоғамы мұнан бөлек өзге де қайырымдылық шараларын жиі өткізіп тұрады. Мәселен, пандемия басталғалы мұқтаж отбасыларын негізгі азық-түлікпен тегін қамтамасыз етіп келеді. Coca-Cola компаниясының берген ақшасына 100 отбасына 400 адамдай азық түлігін алды. Осы аптада Маккензи компаниясынан 40 отбасына азық түлік алдық. Оны біз мына Алматы облысының жақын райондарына бөліп жатырмыз. Елімізде эпидемиологиялық жағдай ушығып тұр. Әрбір адам кеселдің жолын тежеуге ынта ықылас танытып, қауіпсіздік шараларын ұстануы тиіс. Қоғамда әлеуметтік жауапкершілік жоғары болмай, індеттің шынжырын үзу мүмкін емес, дейді дәрігерлер. Сондықтан олар тұрғындарды көпшілік орындарға бармауға, оқшалану үрдісіне мән беруге шақырады. Санитарлық талаптарды қатаң ұстануды, әлеуметтік арақашықтықты сақтауға үндейді. Дәйектерінше COVID-19-ды жұқтыру үшін науқаспен 15 минут тілдесу жеткілікті. Сонымен қатар мамандар дерттің алғашқы белгілері пайда болғанда міндетті түрде учаскелік дәрігерге жүгіну керектігін қаперге салады. COVID-19-ды жұқтырған науқастар саны күн санап артып отыр. Сондықтан біз тұрғындарға үйде отыруға кеңес береміз. Қазір еліміз бойынша дәрігер тапшылығы да байқалады. Бүгінде коронавирус инфекциясының симптомсыз түрі таралып жатыр. Адамнан температура, жөтел, ештеңе байқалмайды. Тұрғындарды өзгенің өміріне бейжай қарамауды сұраймыз. Кейбірі 37 градус қызуы көтеріліп тұрса да, қоғамдық орындарда жүре береді. Бұл қылмыспен тең деп ойлаймын. Ашкөздер ұсталды. Халықтың қолы жетпей жатқан дәрілерді тығып сатып, пайда таппақ болған пайда күнемдер жолы кесілді. Алматы-Бішкек тас жолында азитромицин препаратын лицензиясыз тасымалдағандар әшкереленді. Бұл туралы облыстық экономикалық тергеу департаменті мамандары мәлімдеп отыр. Ақпарынша, іздестіру барысында көліктерінен соммасы 7 миллион теңгеден асатын дәрі-дәрмек тәркіленді. Қазір осы іске қатысты қылмыстық іс қозғалды. Сот алды тергеу жұмыстары жүргізілуде. Айта кетейік, өңірлік экономикалық тергеу департаменті қызметкерлері облыста сұранысы жоғары дәрілерді заңсыз әрі қымбатқа сауда алған кәсіпкерлермен күресіп жатыр. Бүгінге дейін олар 20-дан аса дәріханаға тексеру жүргізген. Оның жетеуінде бағаны негізсіз көтерген анықталған. Осыған сәйкес тиісті хаттамалар толтырылып, іс фарм бақылау департаментіне жолданды. Шартарапты шолайығы. Бүгінде әлемде 10 миллион 600 мыңнан аса адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 515 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 5 миллион 800 мың науқасты айықтырып қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада.
Израильде коронавирус эпидемиясына байланысты экономикалық тоқыраудан зардап шеккендер ереуілге шықты. 10 мыңнан аса тұрғын Тель-Авив қаласына жиылды. Олар елдің түкпір-түкпірінен келген. Ереуілшілердің арасында шағын және орта бизнес өкілдері, қара жұмысшылар бар. Саясат өкілдері митингте бой көрсетпеді. Артынша наразылық шеруі жаппай тәртіпсіздікке ұласты. Бірнеше банк мекемелерінің терезелері шағылып, қоқыс жәшіктері өртелген. Сонымен қоса тәртіп сақшыларымен қақтығыста болған. Оңтүстік Африкада пандемияға байланысты коменданттық сағат енгізілді. Мемлекетте вирусты 250 мыңнан астам адам жұқтырған. Өткен аптамен салыстырғанда көрсеткіш 2 есеге артқан. Жағдайды тұрақтандыру үшін жергілікті билік коменданттық уақыт белгілеген. Яғни тұрғындарға көшеге шығуға тыйым салынды. Тек дәрі-дәрмек пен азық-түлік алу үшін далада бетпердемен жүруге рұқсат. Алайда елде карантин енгізілмеген. Өткен үкімет бұл әдіс қауіппен күресуде тиімсіз деп отыр. Керісінше, экономикаға ауыр соққа әкелетінін айтады. Грузия астанасында театрлар жаңаша форматта жұмыс істей бастады. Көрермендер қойылымдарды енді ашық аспан астында тамашаламақ. Алайда барлық карантиндік талаптар қойылған. Яғни келушілерден маска тағып, әлеуметтік арақашықтықты сақтау қадағаланады. Театрдың бұлай жұмыс істеуі актерлердің жұмысын жандандырса, екіншіден тұрғындардың пандемия тұсында уақыттарын тиімді өткізуге қолайлы. Енді өнер ұжымы жылжымалы театр құрып, гастрольге шығуды жоспарлап отыр. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Тағы бір мұқтаж отбасы баспаналы болды. Харекет қайырымдылық қоры Гимадиевтер әулетіне үй сыйлады. Бұл облыста қор көмегімен берілген 16-шы баспана. Әсия Гимадиева 2-ші топтағы мүгедек. Осы уақытқа дейін Талдықорғанда пәтер жалдап тұрып келген. Қолында 2 қызы, 4 немересімен төсек тартып жатқан 80 жастағы анасы бар. Тағдырдың тауқыметін көріп, көп қиналған. Жағдайын естіген қор еріктілері бұл отбасына қол ұшын созды. Аз уақыттың ішінде Ақжолтай хабарымен жетті. Бір отбасын баспанамен қамтамасыз етудің өзінен үлкен жұмыстар атқарылып жатыр. Қазірна комиссия мүшесі өте көп ақылдасты. Сіздерге мына документтер бар, осы документтер толық жинасаңыздар, сіздерге баспана табыс болады. Баспана тілді апа. Тілді апа. Құтты болсын. Енді баспаналы боласыздар, ешкімге квартира төлемейсіздер, өздеріңіздің шаңырақтарыңыз. Тосыннан түскен үлкен сыйға риза, қуаныштан көз жас төгілді. Амангелді Төлемесов бастаған қор еріктілері отбасы мүшелерін жаңа қонысына апарып таныстырды. Бақтыбай ауылында 5 бөлмелі үй, 5 сотық жер, жеміс жидек төгіліп тұр, көкөнісі тағы бар. Әсия Гимадиева бала шағасымен мәз, көзбен көрді, көңіл көкжиегі толды. Ақын Жандарбек Бұлғақов та қуанышты сәтте болды. Ақжарма тілегін жеткізді. Бір қазақтың қуанғаны бар қазақтың ортақ қуанышы. Қазір бағын айттық, елдің еңсесі өте түсіп тұр. Осы ақпаратты, осы игі шараны ұйымдастырып отырған Харекет қорының басшылығына біз шын мәнінде қарыздармыз. Алла тағала ол кісілердің жұмыстарына береке берсін. Өйткені мына заманда біреудің қайғысын біреу бөліспек түгілі, әркім өз балапан басымен тұрымтай түсімен болып кетті қазір. Алла тағала осы шаңырақты берекелі қылсын. Үйдің жақсылығы бұрышында емес, ырысында дейді ғой. Осы шаңырақ жақсылыққа, ырысқа толы болсын. Осы жоқтығымыздан да мүмкін де Алла тағалам нәсіп етіп тұрған шығар. Маған нәсіп еткенін де жаратқан ием көмектесіп жатқан қайырымды қорына, тағы да басқа да көптеген халқыма жаңағындай осындай бір жақсылығыңызды беріп, нұрыңызды төге көріңіз жаратқан ием. Рахмет балаларым, аман болыңдар. Бақытты болыңдар. Бұл Харекет қорының 1000 теңгеге баспана жобасымен Қазақстан бойынша табысталған 244-ші үйі. Қор енді 30 күнде 30 той жобасын іске асырмақ. Сол арқылы бір ай көлемінде күнделікті ел аумағында баспана кілттерін табыстамақ. Алмат Хамид, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Келер күні қауышқанша аман сау болыңыздар.